халық сүйіспеншілігіне бөленген тілге жеңіл, жүрекке жылы тиетін шығарма «Менің Қазақстаным». Ол 2006 жылдан бері Қазақстанның мемлекеттік гимні болып табылады. «Менің Қазақстаным» атты ән талай қырғын мен қиындықтан аман қалған. Ұлттық сана сезімі жаншылудан ояна алмай жатқан қазақ рухын дүр сілкіндіру мақсатында туған зерделі дүние еді. 1956 жылы Жұмекен Нәжімеденовтің сөзіне ән жазған Шәмші Қалдаяқов қазақ жеріне тың игерушілер келіп, солтүстік өңірдегі 5 облысты бөліп алады екен деген суық сыбыс естілген шақта осы ән дүниеге келгенін айтады. «Менің Қазақстаным» деген ән жазу тура келді. Оны енді қазір қалай деп түсінуге болатынын білмейтінін мен білмеймін. Кезінде біздің мынау терістіктегі солтүстіктегі 5 облысымызды целинный край қылып бөліп жатқан болатын. Сол кезде Қазақстан менің Қазақстаным деген деп жазған ұран әніміз еді. Еркіндікті аңсаумен өткен дарындар жазған шығарманың заман талабына сай келу үшін елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев өз қолымен түзетулер енгізіп, музыкалық туындының бастапқы мәтінін өңдейді. Солай жаңа гимн халыққа жол тартты. Халықтың кез келген басы қосылған жерінде үнемі әндері шырқалатын Шәмші Қалдаяқов 1930 жылы оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданында дүниеге келген. Қазақтың музыка әлеміне 300-ге жуық шығарманы жазып қалдырған Шәмшіні қазақ халқы ән аға, қазақ вальсының королі деп ерекше қадірлейді. Талантты композитор әрі өте қарапайым адам болған ол бала күнінен шығармашылыққа құштар болған. Шәмші Қалдаяқов ең танымал шығармаларын Құрманғазы атындағы Алматы консерваториясында оқып жүргенде жазып бастаған. Оның «Қайықта», «Ақ бантик», «Сыған серенадасы» сияқты шығармалары халықтың құнды қазынасына айналды. Әр шығармасы қайталанбас дүние саналатын Шәмші туындыларының ұлттық бояуы қанық. Оның өмірімен махаббатты, тағдырды жырлаған әндері жылдар өтсе де мәнін жоғалтпасы анық. 1992 жылы 62-ге қараған жасында ауыр науқастан қазақтың көрнекті өнер қайраткері дүниеден озды. Бірақ өз өмірден өтсе де есімі аңызға айналған Шәмші есімі қазақ музыка әлемінде алтын әріппен жазылып, оның өнері жүректерде терең із қалдырды.